Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. Ақ мәрмәрлі әсем, сәулетті ғимарат. Осыдан 4 жыл бұрын Бекен Римов атындағы жаңа драма театрының іргетасы қаланған. Кадрлық тағайындау. Облыс әкімінің өкімімен тіл басқармасына жаңа басшы келді. Елдегі мүгедекке көмекшілердің қызметі қысым. Дұрыс ақша төленбейді. Тексеріспен сұраныс көп. Менің ойымша ол дұрыс емес. Мен де адам баласымын ғой. Қалай олар мені тексереді, қайда бардым? Бекен Римов атындағы драма театрдың қазығы қағылып, іргетасы құйылғанына дәл бүгін 4 жыл. Ал ресми түрде ашылғанына қазанның 30-ы 2 жыл толады. Облыс орталығындағы ең ірі мәдени ордасы Амандық Ғаббасұлының бастамасымен бой көтерген. Тілшіміз театрдың бүгінгі тынысы мен тіршілігіне шолу жасасын. Әсемде зәулім ғимарат құрылысы 2 жыл 18 күнде аяқталды. 2018 жылы қолданысқа берілді. Міне содан бері жетісудің өмір айнасына баланған өнердің қара шаңырағы. Ерекше архитектура. Әлемнің озық үлгісімен салынған ақ мәрмәрлі нысан қаланың кіреберіс аумағын ажарландырып тұр. Сәні мен салтанаты келіскен ғимараттың аумағы 10538 шаршы метр, екі қабаттан тұрады. Авторы Ақмырза Рүстембеков. Нысан құрылысына 3 миллиард 700 миллион қаржы жұмсалыпты. Шығармашылық ұжымның табысты жұмыс істеуіне бар жағдай жасалған. Акустикасы мінсіз, техникалық мүмкіндіктің барлығы бар. Осыдан 4 жыл бұрын жаңағы театрдың кірпіші қаланып, бізге сондай бір қуанышты хабар айтып, облысымыздың басшы Амандық Ғаббасұлы жаңа ел басынан өзі барып сұрап, мен осындай өзіміздің облыста бір жаңа театр салсам деп, сонда бір қуанышты хабар келіп бізге бәріміз қатысып, сода мұны Аллаға шүкір 2 жылда салып бітіріп, кірдік жаңа театрға. Театр сахнасының тұсауы алғаш Мұхтар Әуезовтың Айман Шолпан музыкалы драмасымен кесілді. Туынды Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Нұрғанат Жақыппайдың режиссерлігімен дайындалыпты. Ерекшелігі сол, қойылымға барлық театр әртістері тегіс қатысқан. Жастар ашты бұл театрды. Біз жастардың артында билеп тұрдық. Енді бұл жастардың театрды ғой, өмір жастардікі қазір заман. Артымыздан ерген айналайын солар аман болсын. Осы өнерді жалғастыратын солар. Сол ен жастар ойнасын деп, ішінде әні де бар, би де бар, ішінде әзілі де бар, ұлттық әзілдер ол. Сондай бір халқымызға бір үлкен қуаныш сыйлаған шығарма болды деп есептеймін. Міне, 2 жылда бұл театрда 8 түрлі спектакль қойылды. Балаларға арналған тағы 4 қойылым. Әрбірі көрерменге 14-15 мәрте ұсынылған. Шығармашылық ұжым халық сұранысына сай қызмет етуде. Театрдың ең негізгі сенер кредосы көрермені. 510 орынды бұл өнер ордасының залы әр қойылым сайын лық толады. Алайда пандемияға байланысты көрермен саны шектеулі. Талаптары сақталып, тек 86 адамның отыруына рұқсат. Бекен Римов атындағы облыстық театрда дәл қазір 152 қызметкер бар. Оның 60-ы әртіс. Барлығы халықтың рухани азық алуы жолында ерен еңбек етіп жүргендер. Әр қойылымға ден қоя дайындалады. Алдағы қазанның 21-інде Әл-Фарабидің 1150 жылдығына орай тың туындыны көрерменге ұсынбақ. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Алматы облыстық тілдерді дамыту жөніндегі басқармасына жаңа басшы тағайындалды. Облыс әкімінің өкімімен бұл қызметке Болат Керімбек келді. Болат Бақбергенұлы 1982 жылы туған, білімі жоғары, мамандығы мұғалім. Қазақстан Республикасы президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының аспиранты. Болашақ бағдарламасымен Мәскеу мемлекеттік университетінің мемлекеттік және муниципалды басқару магистратурасын бітірген. Еңбек жолын Отан партиясының Талдықорған қалалық өкілдігінде сектор меңгерушісі болып бастаған. Әр жылдары Астана қаласының тілдерді дамыту басқармасының жетекші маманынан бөлім басшысына дейін көтерілген. Сондай-ақ білім және ғылым министрлігінің
мемлекеттік тарихи институты мемлекеттік мекемесінде ғылыми қызметкер, Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің ішкі саясат бөлімінің сарапшысы, кеңесшісі болды. 2019 жылдың 42-нен президент әкімшілігінің ішкі саясат бөлімінің инспекторы қызметін атқарған. Елімізде 23 мыңнан астам мүгедек көмекшінің қызметіне тәуелді. Өкінішке қарай, олар көмекшісіз сыртқа шықпақ түгілі орнынан қозғалады алмайды. Ал кейінгі уақытта мүгедектерді әлеуметтік қорғаудың әлеуметтік шаралары өзгеріп, көмекшілерге дұрыс ақша төленбей. Олардың мүгедекпен болу сағаты азайып, тексеріс сұраныстары көбейіп кеткен. Осындай шағым айтқан мүмкіндігі шектеулі жандар бүгін халықты еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің алдына жиналды. Олар Нұрсұлтан, Қарағанды, Қызылорда, Көкшетау өңірлерінен келген. Ежечасно никто вас не заставляет. Нет, нет, не было такого. Ежечасно сказали снять на видео, отправить нам. Конкретно, скажите конкретно, кто вам такое сказал? Собес. Мүмкіндігімізді шектемесін. Мүмкіндігі шектеулі азаматтардың күздің қара суығына қарамай, елордадағы министрліктің алдына жиналуының басты себебі осы. Айтар базыналары көп. Біріншіден көмекшілер сағат сайын мүгедек не істеді, қайда барды, кіммен кездесті деген есеп беруіне қарсы. Бірінші топтың мүгедегі Жасұлан Сүлейменов көмекші алудан осы үшін бас тартқан. Соңғы уақытта көмекші сертификат алу керек деген жаңа ереже тағы пайда болыпты. Есептіліктен бас тарттым, менің ойымша ол дұрыс емес, мен да адам баласы мұнғы, қалай олар мені тексерет, қайда бардым, қай бәлінеске бардым, не істедім, ол заңды конституцияны бұзады ғой. Бұзылетін жеке өміріне кірісті деген сөз ғой. Да, ол мен жеке өмірім ғой. Сағат сайын ешкім есеп бермейді, бірақ күніне неше сағат көмек алды, ол бюджет ақшасы. Ол сіздердің, сіз жұмыс дейсіз, бәріміз жұмыс дейміз, ол бюджет нақшасы болғасын, нақты ол жауап кершілік болу керек. Көмекшілер мүгедек жанмен 8 сағат отыруы дейіз. Карантин кезінде оларға тек 1 сағат үшін ақша төленген. Қызылордалық Роза Смағұлова осыдан 5 жыл бұрын арбаға таңылған. Роза апаны бағып, күтім жасау үшін анасымен сіңілісі жұмыстан шыққан. Ол тек сүймелдеушілерге емес, қараушыларға да бөлек ақша төленсе дейді. Үйде жатқан мүгедектерге оларға көмекші керек деп отырмыз. Қазіргі кезде мысалы заң бойынша бірінші топтағы мүгедекке күткен адамдарға олардың еңбек өтілдеріне ол уақыт бәрі кіргізіледі. Өйткені ол кісілер күйемелде болып кісілерді бірінші топтағы мүгедектерге көмек көрсетілді. Соны ескере отырып, біз оларға тағы да көмек нетуге, көмектесу үшін жаңадан жәрдемақы кіргіземіз дейміз. Пособие по уходу үйде жатқан адамдарға көмек керек деп біз оны нақты шешіп, сол мәселені көтеріп, бюджеттен ақша сұрап отырмыз. Заңға өзгеріс кіргізейін деп жатырмыз. Кей өңірлерде мүгедек қоғамдық көлікте тегін жүріп, инвотакси де шақыра алады. Инвотакси жұмыс уақытынан тыс уақытта келмейді де. Ал басқа өңірге барса, сау адамда жүруі тиіс, себебі өз өңіріндегі көмек басқа қалада жарамсыз. Мен неліктен инвотаксиді ала алмаймын, мен бұл жерде пропискіде болуым керек. Өзінің местный мүгедектерін ғана инфотаксименен қамтамасыз етеді, асырттан келген адамдарды инфотакси қабылдамайды. Енді министрлік заң жобасына өзгертулер енгізіп, мемлекеттен көрсетілетін көмекті делдалсыз, ЕГОФ арқылы тікелей алуға мүмкіндік береміз дейді. Посредник ешқандай болмайды, поставщик өзі кіреді. Поставщик өзі кіреді, да? Қандай товарын қояды, бағасын қояды. Бірақ біз олардың бағаларын гарантированный сумма с бюджета қандай қоямыз, сол суммады одан артық төлемейміз. Бірақ мүгедек айтады, мен мына кресло колясканы алғым келмейді, мен мынадан жақсылауын алғым келеді деп мүмкіншілігі болса, ол
өзі тағда қосымша төлеп алуға мүмкіншілігі болады. Бірақ шипажайға көмекшінің бірге баруына таксиді барлық өңірде тегін қолдану қызметтері біртіндеп шешілетінін айтады. Оған дейін туыс-туған аман болсын. Бізге бөтен адам керек емес. Бізге алып жүруге ешқандай оқу, білім, оқулы-тоқулы қызметкер керек жоқ бізге. Бізге психологический поддержка керек. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Ескірген кітаптарды кәдеге жаратты. Текелінің тұрғыны әрі моноқала блогері Александр Плотников ескі оқулықтарды қабылдап, қайта өңдеуге жөнелтуде. Ішіндегі құнды оқу құралдарын дүкен сөрелеріне қойып, оқырмандарға таратып жатыр. Дорогие подписчики, мы запустили наш проект по приему макулатуры, и вот результат за два дня. Александр Плотников кітаптарды макулатураға қабылдайтынын әлеуметтік желге осылай бейне хабарлама арқылы жариялаған еді. Нәтижесі мынау. Гаражға 5 тонна оқулық жиналыпты. Бұл қыркүйектен бастап жиналған қор. Моноқала тұрғындары белсенділік танытты, дейді жоба иесі. Проект мы начали реализовывать. Жоба мақсаты қаланың тазалығы. Екіншісі, ескірген кітаптарды пайдаға жарату. Мен алғашында бір келісін 7 теңгеден қабылдадым. Қазіргі бағасы 20 теңге. Кітаптан бөлек журнал және азық-түлік қорабын қабылдап жатырмын. Олардың барлығын қағаз өңдеу зауытына өткіземін. Александр Плотниковта әзірге жұмысшылары жоқ, бірақ қабылдаған кітаптарын іріктеуге достары, көршілері атсалысып жатыр. Солардың бірі Алихан Құдайберген. 9 жастағы жасөспірім оқулықтарды реттеу кезінде өзіне қызықтысын таңдап алады. Мен осы ағаның көршісімін. Мен бос уақытымда осы аяққа келіп, кітап жинап көмектесемін. Көп кітап алдым. Олар қазақ әдебиеті, музыка кітабы. Одан кейін русский кітаптар бар, арасында ертегілер де бар. Сол кітаптарды үйіме алып бардым. Қазір бос уақытында соларды оқып жатырмын. Макулатураға өткізген кітаптар ішінде құндылары да бар. Тарихи, әдеби, саяси және маңызды энциклопедияда кездеседі. Жоба иесіне әлеуметтік желі арқылы кейбір оқулықты алып қалуға өтініш білдіргендер көп. Осы ретте ол дүкен сөресіне қойып, оқырмандарға тегін ұсынып жатыр. Тұрғындар келіп, өздерінен алған кітапты үйге оқуға алып кетуіне рұқсат. Кәсіпкердің идеясын әзірге шаһардағы бір ғана дүкен қолдау танытып отыр. Недавно мы выставили эти книжки. Жақын күндері ғана осы кітаптарды сөреге қойдық. Сұраныс өте жоғары екен. Бізге келіп қызығушылық танытқандар көп. Күнде 10 шақты кітап тұрса, соның 4-теуін оқуға алып кетеді. 25 жастағы кәсіпкердің бұл бастамасын қалалық әкімдікте қолдау танытпақ. Құнды кітаптарды дүкен сөрелеріне қою туралы ұсынысты қарастырып жатыр. Сонымен қатар ол ісін ілгерілетіп, қосымша жұмыс орындарын ашуды көздейді. Мұндан бөлек шаһарды тұрмыстық қалдықтардан тазартуды қолға алмақ. Моноқаланың тазалығына атсалысып жүрген блогер алдағы уақытта сусынның мынандай металдық қалбырларын қабылдамақ ниетте. Саламатсыз. Саламатсыз. Сізге сәт. Рахмет. Мадина Берікқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Текеліден. Алматы облысында жыл басынан бері 86 өрт оқиғасы тіркелді. Көбі саяжайларда болған. Бір ғана Қызылтаста соңғы аптада 2 өрт шыққан. Осыған орай төтеншеліктер қауіптің алдын алу мақсатында үйлерді аралады. Нұсқаулықтар таратып, түсіндірме жұмыстар жүргізді. Уважаемые жители, әр демалыс сайын облыстық құтқару қызметінің жеке құрама аудан қала көлемінде кезекшілік етеді. Үйдің пеш жағу маусымына дайындығын қадағалайды. Бұл жолы төтеншеліктер лидер кезетіс қозғалысының еріктілерімен бірге Қызылтас саяжайын аралады. Тұрғындарға пешті дұрыс жағу ережелерін түсіндіріп, парақшалар таратты. Біз үйді пешпен жылытамыз. Ұлым 2 жылда бір рет пеш ауыстырып тұрады. Төтенше жағдай қызметкерлерінің хабарландыру жасап жүретінін көшеден жиі көремін. Ескерту жасаған жақсы ғой. Оларға рахметімді айтамын. Отпен бірге акциясы аясында төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері қоғамды қабылдау өткізді. Күні бойы саяжай кіреберісінде тұрғындарды қабылдады. Білікті мамандардан кеңес алып, қажетті ақпараттардан құлағдар болды. Біз өрт қауіпсіздігіне біргеміз атты акциясының ең басты мақсаты жаңа адам көп шоғырланатын жерде екі орталық алаң ашылған. Ол жерде тұрғындарға өрт қауіпсіздігін сақтау болдырмау мақсатында түсіндірме жұмыстар жүргізіледі. Таңнан кешке дейін халық көп шоғырланатын жүретін жерлерде осындай екі шара жаңын жүргізіліп отыр.
құтқарушылар қаламаңындағы 80-ге жуық үйге бас сұқты, пеш моржаларды тексерді. Осында рейдтер алдағы апталарда да өткізілетін болады. Медет Жұмабай, Нәдір Хамзин, Жетісу телеарнасы. Енді эпидемиологиялық жағдайға тоқталсақ, елімізде өткен тәулікте 74 адамнан коронавирус анықталды. Қазір еліміз бойынша 3022 адам коронавирустан ем алып жатыр. Олардың 72-сі бала, жалпы стационарларда 2030 науқас, ал 992 адам амбулаторлық жағдайда ем қабылдауда. Ал індетпен ауырған 84 адамның жағдайы нашар, соның ішінде 13 науқастың ахуалы аса қатты ауыр деп бағалануда. 11 науқас өкпені жасанды желдету аппаратында жатыр. Айта кетейік, елімізде коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 108831-ге жетті. Иранда өлім-жітім бойынша тәуліктік рекорд орнады, ал Вьетнамда дүлей дауылдан 17 адам қаза тапты. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Коронавирус парсы шығанағында өршіп тұр. Мысалы, Иранда өлім-жітім бойынша тәуліктік рекорд орнады. Соңғы 24 сағатта елде 251 адам көз жұмған. Осылайша індет басталғаннан бері 28 мыңнан астам ирандық коронавирустың құрбаны болып отыр. Соңғы деректері бойынша 3800 адам инфекцияға шалдыққан. Мұнан бөлек күн сайын вирус жұқтыру деректері артып отыр. Вьетнамның орталық бөлігінде линфа дауылы ойран салды. Табиғаттың тосын мінезінен 17 адам қаза тапты. Тағы 13 адам іссіз жоғалған. Қауіпті аймақтарда тұратын 30 мыңнан аса тұрғын көшірілді. Жойқын дауыл 33 мыңдай үйді қиратқан. Соңғы су тасқын ауласып, бірнеше провинциядағы 88 елді мекенді су алып кетті. Күшті соққан жел үй шатырлар мен ағаштарды тамырмен жұлба кеткен. Аргентина генетикалық түрлендірілген бидайды өсіру мен тұтынуды мақұлданған әлемдегі тұңғыш ел атанды. Бұл туралы ауыл шаруашылық министрі хабарлады. Аталған ведомствоның мәліметінше HP деп аталатын бидай сұрыпын Канисиот ғылым және техникалар жөніндегі комиссиясы әзірлеп шыққан. Ол құрғақшылыққа төзімді келеді. Алайда кей сарапшылар бұған алаңдаушылық танытып отыр. Айтуларынша, бидайдың жаңа түрі адам денсаулығы мен табиғатқа кері әсерін тигізуі мүмкін. Бүгінде аргентиналық бидайдың 45%-ға жуығы Бразилияға экспортталады. Сондықтан Аргентина көршілес елде де генетикалық түрлендірілген бидайдың мақұлдануына мүдделі. Топтаманы ғаламтар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Биыл ұлы жеңіске 75 жыл. Осыған орай Қараталы шағын ауданында бірден 3 мемориалдық тақта салтанатты түрде ашылды. Оспанбек Боранбаевтың, Прохода Ивановичтің, Ұлықпан Нұрғазиновтың есімдері мәңгі есте қалды. Үшеуде Жетісу өңірі жастарына рухани тәрбие беруге елеулі үлес қосқан. Мәселен, Оспанбек Боранбаев мұғалім Сталинград шайқасына қатысып, Ресей мен Украинаның жерін азат етуге қатысқан. Ұлықпан Нұрғазинов дәрігер, жүздеген адамның өмірін сақтап қалды. Қазақстанның еңбек сіңірген дәрігері марапатына ие болды. Ал Прохода Иванович ішкі істер және мемлекеттік қауіпсіздік органдарында еңбек етті. Талдырған ардагерлер кеңесінің ұйымдастырушысы болды. Салтанатты шара аясында әрбірінің халыққа сіңірген еңбегі мен өмір жолынан сыр шертілді, өнегелі әңгімелер айтылды. Еліне, жеріне еңбек сіңірген үш ағамызға бүгін мынау мемориалдық тақтайша қойдық. Бұл ағаларымыз үлкен қызмет істеген кезінде рухын көтеріп, соғыстардың аттарын жаңғыртып, артта келе жатқан ұрпаққа соғыстардың істеген істерін, еңбектерін бәрін жеткізуіміз керек. 28 табличка жаңағы мемориалдың дасқа қоямыз дегенбіз, соның қазір тең жартысынан астық. Жуырда Ақсу ауданында Бөрібай батыр ескерткіші орнатылады. Бүгінде тас мүсіні дайын, тек тұғыр құрылысы аяқталса болғаны дейді ізгістің басығасында жүргендер. Тіпті батыр жерленген Түркістандағы Ахмет Яссауи кесенесінен топырақ әкелінді. 9 адамнан құрылған арнайы делегация 3 күнде оңтүстік өңірге барып қайтты. Жетісуға келе алдымен Наурызбай батыр, кейін Талдықорғандағы Қабанбай батыр ескерткішіне аялдады. Қос еркекші алдында Құран бағышталып, батыр бабалар рухына жиналғандар тағзым етті. Бөрібай батырға арнап, өлеңде оқылды. Енді батыр жерленген жер топырағы Ақсуда орналатылатын мүсіннің жанында болады. Тұрмын енді айтатын азарым көп. Мет болғанмын қоршауда ажалым кеп. Үш жүзімді үш топқа бөлгенім жоқ, жанды дейтін ұрпағым қазағым деп. Қазақстан бойынша осы қазақ-жоңғар соғысына арналған, батырларға арналған ескерткіш көп деп саналады.
бірақ бүгінгі күнге дейін комплекс жасалмапты Қазақстанда. На бізде осы Бөрібай батырдың айналасында үлкен-үлкен 3 метрлік 5 үлкен гранит тас қойылып, соған 300-ге жуық батырлардың есімі қашалып жазылып, бұл жерде жаңағы сол соғысқа қатысқан барлық батырлардың есімдері айшықталатын болады. Анамның әлдие. Осындай атпен Алматыда дәстүрлі әнші Шаба Әденқұлқызының жаңа ән жинағының тұсауы кесілді. Жетісу әндерін насихаттаушы сазгер бұл жолы тыңдармандарын қандай жаңалықтармен қуантты? Рухани кешке тілшімізде барып қайтқан. Сюжеттен көрелік. Шаба орындаған әндер дерлік ойлы мұңды келеді. Бірден көңіл құлпыртып, желп етіп, биге басып кете алмайсыз. Қайта әуенмен бірге тереңге сүңгісіз. Әннің ар жағында Жетісу мен Қытай қазақтарының бастан кешіп, тағдырдан теппер шық көрген қилы кезеңі әттеген айы мен арман аңсары жатады. Сондықтан да кезекті жарық көрген су жаңа альбомдағы 18 әндерлік Жетісу халық өндірінен алыс емес. Бұл әндердің біршамасы Жетісу өңірінің халық әндері, яғни мен өзімнің туған жерімнен, анамның аузынан үйреніп келген әндер. Бірталайы авторлық әндер, халық композиторларының әндері. Балапан ұяда не көрсе ұшқанда сомалады дейді ғой. Сол осы кішкентай балаларымыз осы әндерді тыңдап өссе екен, осы аналары ұйықтатарда осы әндерді тыңдатса екен, үйде ойнап жүргенде тыңдап жүрсе екен, құлағына енді өзіміздің халық әндеріміз сіңіп өссе екен балалардың деген мақсатта осы альбомды жасадық. Әншіге әнші дегеннен үлкен атақ болмас. Шаба Майра Мұхамметқызы, Шұғыла Сапарғалиқызы сынды әпкелерінің ізін басып, атамекенге ауыр өнер қоржынын арқалап келген айтулы өнерпаз. Шекара бөліп жатқанмен көңілден шет қалмайтын, елдікте еншісі бөлінбеген Қытай қазақтарының асыл ән мұрасын насихаттаушы. Оған дәлел арғы бетте айтылатын біршама халық әуендерімен қоса Көдік пен Әппақтың, Сәдіқожа мен Таңжарық сынды сансыз саңлақтың тасада қалған ән мұрасын қазақы қалпын бұзбай елге жеткізгені. Сөйтіп Жетісу өнер мектебіне үлкен олжа салған өнерпаз деді ұлт өнерінің маңайында жүргендер. Осы күй болса батыста, ән болса арқада, Жетісуда неге ән мен күй жоқ? Күй десе, ешкімді айта алмай, ән десе Кенен мен Дәнешті ғана айтатын замандар болған. Соған қарап таң қалатын шындығында. Ол енді Шаба секілді ұлттың өнеріне ұлы махаббатпен қарайтындар талай халықтың әнін де, халық қамқорлық әндерін де қайта тірілтеді. Пандемияның кесірінен тарының қауызына тығылғандай қысылып отырған алматылық ағайын рухани кешке келіп бір серпіліп қалды. Әсіресе қоңыркешті қоңыраулата қоңырғаздың қиқуындай қазақы үнмен ел аңсарын қазып жеткізетін халық әуендерін сағынып қалыпты. Мұндайда Шабаның орындау шеберлігіне сүйінбеске шараң жоқ дейді өнердегі аға буын. Шабада екінің бірінің жаңағы көмейінде бағына қоймайтын, екінің бірінің маңлайына жазбаған бір дауыстың ырғағында бір үлкен крик дейді ғой, жан айғайдың бір ұшқындары бар. Сүнгүй мынау қазақы бояудың бір әдемі қанық түрі бар. Сүнгүй Шабаны естігенде сырт көзбен қарағандағы қазақ ұлтының әуені екенін сырттан тани қоятын бір керемет құбылыс бар. Айта кетерлігі, ел алдында жүрген өнерпаз Шаба Әденқұлқызының осыған дейін Үрияй, Көңілі мақсынды ән таспалары жарық көрген, әрі өзінің 50-ден аса авторлық әндері бар. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге айтарымыз осы, келер күні амандықта қауышайық.